Қарағанды саябақтарындағы 200-ден астам кәсіпкер әлі де жұмысқа кіріспеген. Олар 4 айдан бері карантинде отыр. Іскерліктердің тоқтауына бас санитар дәрігердің қаулысы ғана себеп емес деп санайды. Біздің парк қызметінің тәртібі өзге қалаларда неге өзгеше деген олар. Енді мемлекеттен қолдау табуға үмітті. Саябақта 3 адамнан артық топ болып жиналуға тыйым салынады. Сондықтан да кәсіпкерлердің бастамашыл тобы полицияның назарын өздеріне аударды. Нәтижесінде мәселені шешу үшін келген тәртіп сақшыларының саны шағын және орта бизнес өкілдеріне қарағанда көп болды. Жалпы жалғалушылардың айтуынша саябақ 1000-ға жуық адамды жұмыспен қамтамасыз еткен. Ал қазір кәсіпкерлердің көпшілігі жұмыссыз қалып отыр. Біз жұмыс істеу үшін ақшаны арендадан төлеу үшін аттракционда да жұмыс істесе екен деп өтінім жасаймыз біз. Неге барлық басқа қалаларда жұмыс істеп жатыр аттракциондар, неге Қарағандыда жұмыс істемей жатыр? Біз соны түсінбейміз. Кәсіпкерлер өз наразылықтарын білдіруде. Себебі осы нысанда жұмыс істеу үшін олар көптеген шарттарды орындауға міндетті болған. Саябақ басшылығының эскизі бойынша өз нүктелері мен аттракциондарын бір түрге келтіруге тура келді. Ал Юрий Радченко болса, өз есебінен жолға төсейтін шақпақ тастарды төсеп, тіпті Майқұдық саябағына жарық өткізуге дейін жеткен. Сейчас на данный момент мы вынуждены. Жалпы біз ай сайын күзет үшін 130 мың теңге төлеп тұруға мәжбүрміз. Өйткені бізде 8-9 түрлі аттракциондар бар. Қазіргі уақытта олар күзетсіз қалды. Себебі біз 4 ай көлемінде осы қаражатты төлеп келдік. Бірақ қазір мұндай сомма төлеуге мүмкіндігіміз жоқ. Сол себепті біз бәрін тастауға мәжбүрміз. Қолдау жоқ, жұмыс істеуге де мүмкіндік бермейді. Саябақтар басқармасында бізге кафенің жұмыс істеуіне тыйым салынбағаны турасында тек жазбаша түсініктеме берді. Ал егер кәсіпкер жұмысын бастамаған болса, оған себеп тек коммуналдық қызметтерден техникалық шарттары болмағаны. Ал қалған жеке кәсіпкерлерге санитарлық дәрігердің қаулысына орай іскерлігін жалғастыруға тыйым салынады. Саябақтар аумағында аттракциондар мен гүлзарлар қызметіне тыйым салынған 4-ші тармаққа сәйкес, саябақтар мен гүлзарлар аумағында орналасқан стационарлық емес қоғамдық тамақтандыру объектілерінің қызметіне тыйым салынған. Сондай-ақ саябақтар мен гүлзарлар аумағында балмұздақ пен тәтті мақтаны орамсыз түрде сатуы тыйым салынады. Мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау бұл салықтар мен есептерді кейінге қалдыру. Мемлекеттік бағдарламаларға жеңілдетілген несие алу және іскерлік дағдыларға үйрету мүмкіндігі. Дегенімен бұл шаралар жұмыссыз қалған аттракцион иелері мен көше саудасында жүргендерге пайдасын тигізбеуде. Сол себепті олар әкімдіктерге, прокуратураға және саябақтарға қатысы бар барлық мемлекеттік құрылымдарға ұжымдық хат жазды. Бекежан Ардағұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.